ханымдар мен мырзалар, эфирде түнгі студия. Кешіміздің жүргізушісі Қайрат Әділгерей. Кеш жарық, құрметті ханымдар мен мырзалар, кеш жарық, достар. Эфирде түнгі студия бағдарламасы. Менің әріптестерім Эльвира Ерғалина және Абат Бэнд. Іске кірісейік. Қош көрдік, Эльвира. Жалпы сен шабытты қайдан аласың? Шабытты көп қой. Кітап оқимын, музыка тыңдаймын, шай ішемін, аулада серуендеп қайтамын, жалғасып кете береді. Қысқасы, сен еріккеннен шабыт алатын болып тұрсың ғой. Ерігуден. Оны неге сұрадыңыз? Жалпы мен кеше бір қызықты ақпарат оқыған болатынмын. Ұлы композитор, әлемге әйгілі ұлы композитор Бетховен шабыт алу үшін басын салқын суға салады екен. Яғни басын салқын сумен жуады екен. Ой, оның пайдасынан көріп зияны көп емес пе қой? Әрине, ол есту қабілетінен айырылған, бірақ есту қабілетінен айырылса да ұлы-ұлы туындыларын шығаруды тоқтатпаған. Дарынның аты дарын. Енді сіздің ұлылығыңызды қайда? Бірақ өзіңіз қайдан шабыт аласыз? Мен енді шабыт алу үшін ең бірінші үйден шығып кету керекпін. Тауға, бауға, сұлу-сұлу жерлерде. Жалпы мен үйде отырмау керекпін шабыт алу үшін. Ой, Қайрат, бұл деген шабыт шақыру емес, бұл үйдегі жеңгемізге айтатын сылтау. Ой, Эльвира, сен шабыт алудың не екенін білмейсің, қайдан алу керек екенін білмейсің. Олай болса, құрметті көрермендер, бүгінгі студиямыздың қонағын ортаға шақырайық. Композитор, орындаушы, қазақ музыкасын зерттеуші ғалым, құрмет орденінің иегері Еділ Құсайынов мырза. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз. Қалайсыз? Көңіл күйіңіз қалай? Өте жақсы. Көңіл күйім жақсы. Тамаша. Иә. Мен сізді Алматыда тұрады деп ойлап жүрсем, Еділ ағамыз 5-6 жылдан бері осы Астанаға көшіп кетті. Яғни жергілікті тұрғын болып қалыптастырдыңыз өзіңізді, иә? Алматыдан кейін Астанаға деген махаббатыңыз, сезіміңіз қалай? Енді Астана бас қала, не дейміз ар жағында? Болашағы зор қала. Болашағы зор қала. Ақшасы көп. Қайрат былай айтады ғой, әдетте Алматыны сұрасаң мақтайды да бәрі, жақсы көремін табиғаты деп. Ал Астанаға келгенде бәрі Астана бас қала, болашағы зор деп шектеледі. Неге аға? Енді Алматы ол жер жаннаты дейміз. Астана бас қала, келешегі зор. Бәрекелді міне. Менің айтып берген нәрсені өзім айтып берген нәрсені жалпы оның үстінен енді бәрібір Астанада тұрсаң да бір айда бәрібір Алматыға барасың ғой. Яғни айына екі үш рет Алматыға барып тұрасың. Сағынып үлгермейсің. Сағынып үлгермеймін мен. Яғни екі жақта да жүріп жатырсың. Негізі екі жақ болғаны жақсы. Еділ аға, сіздің өнеріңізге тәнтімін. Себебі осыдан 20 жыл бұрын көпшілік дағдарыста есін жия алмай жүргенде сіз шетел асып өзіңіздің өнеріңізді ұлттық музыкамызды дәріптеп шетел асып Нью-Йорктағы Карнеги холлда 3 мәрте өнер көрсетіпсіз. Париждегі ЮНЕСКО холл, Альберт холл, Кеннеди холл, санаторий холл, Сантори холл. Қалған холлдарға мен тілім келмейді. Жалпы отандық сахнадан гөрі сіз көбіне өзіңіздің өнеріңізді, ұлттық музыканы шетелде, әлем сахнасында көп дәріптейсіз. Жалпы өзімізде қандай концерттерге қатысасыз? Енді мында анда-санда, мысалы, Экспода көп қатыстым, мысалы, Экспоның концерттеріне. The Tangle of Spirit. Иә, Spirit of Astana деген. Spirit of Astana. Иә, Nomad Way деген фестиваль. Әрине, онда көп шетелден келген музыканттармен бірігіп концерт бергенбіз. Бірігіп? Иә,
бірігіп. Анда-санда осы Қазақстанда Марат Бейсенғалиевпен концертке шығам. Скрипка. Өткені мен... Әлемге танымал. Өткені мен аспап, Қазақтың ұлттық аспаптар ойнағанымен, мынау симфониялық оркестрмен шыға берем. Оның үстіне бізде, мысалы, екі жыл бұрын Италияда экспо Миланда болған. Миланда, иә. Сонда шақырған, сонда біздің тобымыз бар, Саджан Project деген алматылықтар негізі. Сондықтан сол көбінесе сол мынау халықаралық дәуірде сондай фестивальдер көбірек, дәрежедегі. Дәрежедегі сонда көбірек сонда қатыссам да. Бірақ әрине ол да той қайда кетеді енді. Анда-санда әсіресе көбісі сол шетелдің адамдары ма, сондай бір ОБСЕ десек, сондай ОБСЕ-нің концерттеріне әрине мен көп қатысқам. Жалпы Еділ ағамыз халықаралық дәрежедегі музыкант, Қазақстаннан шыққан деп айтсақ артық болмас, иә? Еділ аға бір қошемет. Еділ аға, енді мысалы, сіз осындай дарыныңызбенен, осындай шетелдегі сұраныс көп бізге қарағанда, біздің елімізде қарағанда. Енді біздің елімізде осындай экспо, айтулы мемлекеттік деңгейдегі шараларға қатысасыз. Неге бірден шетелге көшіп кетпейсіз, Димаш құсап? Сосын едеші деп жүретін еді сізді. Енді Димаштың оның жолы бөлек, әрине ол үлкен талант. Енді менің негізі қазақтың ұлттық аспаптарымен айланысқаннан кейін, енді қалай кетесің? Өйткені ол біздің жеріміз ғой. Төл жер, осы жер, топырағы. Топырағы. Иісі. Оны үзігі болып, байланысты үзігі болмайды да. Онда сен енді бір-екі ай, мысалы, бұрын тұрдым да, үш ай да тұрдым, мысалы, Европада. Бірақ ар жағында шыдамайсың да, бәрі бір. Ет сағынған шығарсыз, соны айтсаңызшы. Әрине ол. Қымыз, сорпа. Әрине, өте жақсы көремін, әрине. Әсіресе жазда көп барам да, жайлауға барам, тауға барам. Әйгілі америкалық виолончелист Йо-Йо Ма деген азаматпен бір үлкен сахнада өнер көрсеткен болатынсыз. Йоманың дәрежесі енді сізбен сахнада бірге өнер көрсетіп кеткеннен кейін өсіп кеткен шығар дәрежесі. Жалпы оған баруға кім түрткі болды? Қандай шақырту? Кім шақырды? Ол кезде 2002 жылына сонда Вашингтонда Silk Road деген халықаралық фестиваль өткен. Сол Йо-Йо Ма деген осы көп әсіресе YouTube арқалы білуге болады, мысалы білмейтіндер. Ол өте атақты виолончелист, ең бірінші виолончелист осы әлемдегі деп айтуға болады. Сонда бір біздің енді ол директор, фестивальдің директор болғандықтан ананы тыңдады, мынаны тыңдады, бізді тыңдағанда айтты, мынау қандай музыка деп, мынау не деп, мынау қандай аспап деп. Содан мен бірге ойнасам қалай, қарсы емес. Өзі ұсынсаң болып тұр, қызығушылықтан. Оның үстінен Америкада ЕМА ол бірінші жұлдыз, әсіресе классика жағынан. Содан Америкада сол фестивальда шыққамыз бірге. Келесі жыл Алматыға келген, сонда Алматыда да бірге концертке шыққамыз. Жалпы әлемдік классикалық виолончель әлемдік классикалық аспап қой. Сол қазақи этно аспаппен екеуін біріктіргенде қандай дүние туды жалпы? Ол да кісі, мысалы, мен де мысалы синтез жақсы көремді. Синтез деген, яғни араластыру. Араластыру, иә. Сонда ол кісі де сондай өте жақын екен. Сондықтан, мысалы, мында қандай аспаптың әңгіме емес, мында тек музыка дұрыс болса болды. Бәрекелді. Яғни біздің ұлттық аспап, біздің ұлттық музыка олар үшін экзотика болып тұр ғой. Енді бір сұрақ сізге. Осындай музыканы, осындай ұлттық аспаптарымызды шетел қызығушылықпен қарайды. Бірге сахнада ойнауға сізді шақырып жатыр. Неге біздің өзіміздің жерімізде, өзіміздің елімізде осы музыка қатты дамымаған? Себебі неде? Аз ба адамдар әлде өте қатты ақша келмейтін болғасын, тойға шықпайтын болғасын, ішкі ұстанбай ма? Әрине, бізде енді көбінесе өзіміз өте жақсы білеміз, сол тойдың музыкасы. Мен енді маған ренжімесін, тойдың музыкасы ол анау беш бармақ қорытатын дыбыстар дейін болды. Ол негізі музыка емес қой енді, ол дыбыс, қорытатын дыбыс соған.
Енді мындай музыка енді қалай мен айтайын? Бір жағынан насихат жоқ па? Мынау теледидардан қолдау. Қолдау ма жоқ па? Сондықтан папса ол жеңіл музыка, ол тек қазіргі қалай айтуға болады? Енді жеңіл нәрсе ол жеңіл ғой. Сондықтан жақсы қабылданады. А біздің музыка ол кәдімгі мынау классика музыка мен, иә. Бізде мысалы оперный театрға жастар көп барады ма? Мәселе, иә, барсам мен қуанатын едім. Жастар барғысы келеді оперный театрға. Жастарда андай оперный театрға кіріп баратын көбіне костюм шалбар жоқ. Содан бармайтын сияқты. Оның ішінде мысалы ұлттық біздің оркестрлер бар Алматыда, Астанада. Соған көп барады ма? Ай деп мен айта алмаймын, өйткені мен өзім анда-санда шығам ғой. Біз білеміз, сіз көптеген ұлт аспаптарда ойнайсыз. Енді шексіз жетіген болсын, шаңқобыз болсын, сыбызғы, дауылпаз. Сосын сіздің тамақпен өлең айту. Көмей өнері. Көмей өнері, иә. Жалпы бір жетігенменен бір әдемі бір әуен ойнап берсеңіз бізге. Болады, болады. Біз бір тыңдап қалсақ. Мен енді аспаннан түскен жоқпын. Өзім қазақтың баласымын. Атырауда туған. Атырауда музыка мектебін бітіргем. Әрине ар жағында Алматыға бардым. Ол кезде енді өнер ордасы. Өнер ордасы, консерватория бітірдім композитор ретінде. Бірақ неге осы аспапты мен ұстап отырмын? Өйткені біздің үйде әкем, мысалы, Селхан Құсайынов өте атақты домбырашы болған композитор. Дина Нұрпейісова оркестрін қалаған Атыраудың. Негізін қалаушысы. Иә, негізі қалаушы. Оның үстінен Дина колледжін қалаған менің әкем. Шешем, әкем домбыра болса, шешем қобыз ұстаған. Мамам әлі де бар, 90 жаста. Ғұмыр ұзақ болсын, шапалақ құрметті жүрмектерін. Мен бағана сізге қарап отырмын да, мен де үстіп көмеймен өлең айта алатын сияқтымын. Оңай сияқты болып көрін. Негізі болады. Ол мен аз айтып көрейінші. Ой ба. Кешіріңіздер. О, шықты. Келді ғой. Да, келді. Бәрекелді құрметті көрермендер, мен енді түнгі студияны жүргізбеймін. Келесі аптада Парижде концертім бар. Келіңіздер. Жоқ, бұл қаншалықты қиын өнер. Бұл мысалы әншілер өзінің тамағын күтеді. Тамағым қарылып қалмаса екен деп. Сіздікі керісінше қарылған сайын ол әдемі шығады. Сонда сіз не? Мысалы әншілер жұмыртқа ішетін болса, сіз керісінше мұз жейсіз бе? Мұздың бәрін жеп. Жоқ, әрине, мен де көмейімді күтемін де, негізі. Әрине. Сол өткен ол не, аппарат қой. Иә, аспап. Аспап. Бұл да бір аспап. Иә, ол да бір аспап қой. Сондықтан, бірақ оның өзінің бір әдісі бар да. Әдісі бар. Оған кішкене оқу керек. Техникасы бар. Техникасы болу керек, иә. Бұл үлкен өнер, бұны шетелдіктер түсінеді. Бұнымен бір тойға шығып көрдіңіз ба? Шықсаңыз қанша ставкіңіз? Мен әжемнің 80 жылдығына шақырайын. Енді жиенім үйленеді, оған шақыра алмаймын. Жастар ол жерде. Ол кезде сөйлесеміз. Келісіп сөйлесеміз, бәрекелді. Құрметті Еділ аға, Қызыл кітапқа білесіз, санаулы, сирек кездесетін аңдар, аңдар деп бұл, сирек кездесетін аңдар жазылады. Ол аңдарға тиіспейміз. Бұл кітап сирек кездесетін адамдарға, яғни сирек тұлғаларға, жұлдыз ауруына иммунитеті мықты, ауырмайтын,
тіпті үстіне ешқандай аллергия қаптамайды жұлдыз ауруынан. Сондай адамдарды енгізетін боламыз. Еді. Иә. Рас болса, мен иә, бұны ертең ЮНЕСКО тіркейтін болады. Сосын сізге ай сайын пенсияға шыққаннан кейін ақша төлеп тұратын болады. А бұл жерде пенсияға 98 жастан бастап шығады. Сондықтан да Еділ аға, мына аты жөніңіз жазып қойдым. Мына жерге бір қол қойсаңыз, мына астына қол қойып жіберіңіз, кейін біз барынша бәрін документ толтыратын боламыз. Бәрекелді. Құрмет, қошеметтеріңіз. Еділ аға. Жайғаса беріңіз, Еділ аға. Мына жерге қол қойдыңыз сіз, енді Астанадағы үйіңіз, машинаңыз бәрі менің атыма ауысты деген сөз. Тіпті құрмет ордені деген атағыңыз да менің атағыма ауысты деген сөздік. Әрине қалжың, бұйыртса осы кітаптың ішіне сіздің тағы да суреттеріңізді, жетістіктеріңіздің бәрін мағлұматты толтырып, осы кітаптың ішіне сақтайтын боламыз. Еділ Құсайынов ағамызға бір шапалақ, құрмет, қошемет. Рахмет. Және де мынау сізге бір ерекше сый сияпатымыз. Ең жетістікке жеткен ер азамат деген осындай бір статуэтканы табыстауға рұқсат етіңіз, Еділ аға. Жалпы Еділ аға, ең жетістікке жеткен азамат ретінде жалпы сіздің музыкаңызды, өнеріңізді, ол сіз онсыз да дәлелдедіңіз шетелдегі концерттеріңізбен. Тағы да бір әдемі мағлұмат, құрметті көрермендер, Еділ аға неше жаста деп ойлайсыздар? Осы отырғанда Еділ ағамыз 63 жаста. Бұл бір. Бірінші тұңғыш ұлы 41-де, кенжесі 2 жаста. Нағыз ер азамат. Шапалақ, құрмет, қошемет беріңіз. Қазақтың қазақилығын жалғастырушы, 60-пайды дүниеге әкелуші әкелердің бірі. 60-пайды дүниеге әкеліп тұр. Яғни бірінші қызым. А, үлкеніңіз қызыңыз ба? Үлкенім қызым 41 жаста. Тамаша, тамаша. Сосын 40 жылдан кейін, 39 жылдан кейін? Иә, сол ол. 39 жылдан кейін ұл, иә? Иә, иә. 39 жыл бойы? Жоқ, оның ортасында тағы бір ұлым бар. А, бар ғой, бар. Иә, 29 жаста. 29 жаста. Ең кішкентайым қазір 2 жаста. Тамаша. Аралары 10-15 жыл соңына қалды. Балаңызды көресіз де, ары қарай 10 жыл ізденіспен, творчествомен шетел аралап келіп, жинап. Жоқ, жалпы бала шағаңызға сәттілік тілейміз, бақытты болсын, жанұяларыңызға бақыт береке тілейміз. Шынымен де осындай этно музыкамен араласып жүріп, осындай этно музыканы дәріптей жүріп, тіпті қазақтың демографиясының өзінде де этно стиль бар ғой. 60% жасап тұр. Шапалақ, құрмет, қошемет. Еділ аға, сіздің үстіңіздегі мынау роза, раушан гүлдерімен көмкерілген әдемі киіміңіз қызықтырып отыр. Жалпы атасыз, қазақ дәстүрін, қазақ әнін дәріптеушісіз, меніңше бір оюмен астасып жату керек сияқты ма? Әлде сіз заманауи атасыз ба? Әрине, мен заманауи. Заманауи ата? Иә, заманауи атамын. Енді раушан болғандықтан менің шешем аты раушан. Сонда раушанды жақсы көремін. Еділ аға, сіздің бірнеше аспапта, өте көп аспапта ойнайтыныңызды білеміз. Енді осы аспаптардың қатысуымен кішігірім бір ойын ойнасақ. Сізге әлем елдерінің түрлі аспаптарын қазір экран арқылы көрсетеміз. Сіз оны айтып отырсаңыз, және біз автоматты түрде оны қазақшаласақ. Өйткені қазір бізде Қазақстанда жаппай қазақшаландыру жүріп жатыр, білесіз, иә? Яғни қай елдің, қай мемлекеттің аспабы? Аты қалай? Аты? Соны түсіндіріп отырсаңыз. Біріншісі. Мынау балалайка орыстың аспабы. Енді біздің шіңкілдек деген не шертер деген аспап бар негізі. Соған ұқсайды. Соған ұқсайды. Домбыраның інісі десек те болады. Домбыраның інісі болмаса бала ойнайтын аспап деп айтамыз. Иә, баланың аспабы. Балалайка. Иә. Аха. Келесі. Келесі. Мына аспапты мен шынымды айтайын, бұрын соңды көрген емеспін. Мынау негізі қазақтың аспабы адырна деген бар. Мынау тура адырна деп айтуға болады. Бірақ негізі мынау Жапонның аспабы деп ойлаймын да, не Қытайдың? Бұл арфа. Иә, арфа, иә. Ирландияның аспабы. Ирландия ма? Өзіміздің арфа бидайға да кішкене былай келеді екен, иә, сабақтар өсіп тұрған. Яғни осылай келіп аударсақ та болады, иә. Бірақ мына жерде Каир мемлекеті, Египеттікі, Мысырдікі деп алуға болады. Өткен бас жағында көрдіңіз бе? Клеопатраның суреті тұр. Яғни бұл бір көне аспап,
бір мемлекеттен бір мемлекетке көшіп. Бізде осындай аспап бар, ол адырна. Адырна, иә? Яғни. Келесі суретке келсек. Мен мынау. Так, мынау Африканың аспабы. Африкан. Иә, атау қазір айта алмаймын. Африканы мынау бармақпен ойнайды. Ішхана олайтын қақпанға ұқсайды, иә? Африканың аспабы. Аты калимба деп аталады. Қандай? Калимба. Калимба, иә? Мұнда бізді қазақша болса, тыш калимба. Енді қазақта осындай аспап негізі неге ұқсайды кішкене? Шаңғобыз, мысалы, шаңғобыз ауызға ұстайды ғой. А мынау шаңғобыз, бірақ анау не тіл бар ғой, бірнеше тілі. Сондықтан қолмен ойнайды. Ауызға сыймайды сияқты ғой. Иә, ол ауызға сыймайды. Бәрекелді. Жалғастырамыз. Мынау қазір не ғой, өте танымал аспап, атауы қалай еді? Дұң-дұң-дұң-дұң-дұң-дұң деп анау қазан құсағанда. Қазан құсаған, иә? Иә, қазан құсаған. Енді қазаққа мысалы келсек, аспапқа, мынау кәдімгі қазан ғой. Ән қазан деп айтады. Ән қазан деп айтуға болады. Мен басында көргенде анау немістердің бас киімі сияқты болып көрінді маған. Иә. Баяғы кездегі. Қазір, иә. Енді Европада негізі қазір көп қолданады осы аспапты. Әсіресе көшеде адамдар осыдан өнер көрсетіп отырады. Бұл ханг драм деп аталады екен. Ханг драм, иә? Ханг драм. Ханг драм, иә? Ойбай, мынау асатаяқ қой. А, бұл иә, иә. Иә, қазақтың асатаяғы. Бірақ әрине мынау қазақтық емес, өйткені несі өрнегі этот тауық сүреті. Тауықтың сүреті, сонда ол қазақтық емес. Тотығыстың сүреті. Ол енді Украина. Украина жақтарға жақын сияқты, иә? Мүмкін, иә. Бірақ негізі асатаяқ. Асатаяқ. Бұл орыс халқының ежелгі аспабы калатушка деп аталады. Калатушка, иә, калатушка. Яғни бізше сылдырмақ қой? Иә, сылдырмақ. Сылдырмақ деуге болады. Осымен ойынымыз аяқталды. Еділ аға қошемет көрсетті. Бәрекелді, Еділ аға. Еділ аға, жалпы сізді көбі достарыңыз, енді лақап атыңыз сіздің бақсы дейді екен. Не үшін бақсы? Яғни осындай баяғы ескі саптармен жұмыс істеп, сондай әлде шынымен де бақсысыз ба? Енді әрине бірінші ол мынау дыбыс жағынан көмей, иә? Сондай көмейді негізі бұрын қолданған олар бақсылар. А, бақсылар. Арбауларды осындай дыбыспен жасаған. Яғни жындарменен. Иә, иә. Иә, иә, иә. Өйткені олар емді, мысалы ол кезде ем жасады олар, емді. Мен енді бірақ, сонда мен айтам, мен бақсы емеспін деймін. Өйткені мен емдемейм адамды. Бірақ олардың анау несін, музыка компонентін, дыбысын қолдана музыка ретінде. Яғни сізді Нью-Йоркқа шақырады, Парижге шақырады, соңынан сіз бәрін дуалап. Бір жағынан жақсы музыкант негізі дуалауды білу керек те, оны да істеу керек. Яғни өнеріменен, әуенімен, құлақ арқылы. Жүрекке қалай сен, мысалы, қалай ұстайсың мына аудиторияны? Еділ аға, осыны маған үйретіңізші. Мысалы, адамдарды, мысалы, бірнеше, мың, мысалы, 2000 адам отырған кезде, солардың жүрегін қалай сен ұстайсың? Өзіңе бауырайсың. Дәл мен үйренетін нәрсе екен, аға, Еділ аға, үйретіңіз. Мен саған енді бірақ еркек керек қой енді. Енді қайдан білесіз, Қайрат? Бүкіл залдатқан еркектерді дуалап алсаңыз, бәрі не болады? Қорқамын осыңызды. Достарыңыз лақабатыңызды бақсы деп жатыр, иә? Сондықтан да мына жерде менде екі бірдей қорапша бар. Осы сандықтардың ішіне қазір мен ақша салатын боламын. Ақша қайсысында екенін сіз табу керексіз. Мен ақшаны салдым. Қазір қай қорапшада екенін табу керексіз. Мен қазір араластырайын. Бақсы деген енді бір жағынан көріпкелдік қасиетіңіз бар ғой. Бәлкім сіз шынымен де көріпкел шығарсыз. Біз осыны үш рет жасыратын боламыз. Мынаның ішінде 500 евро ақша. Францияда 500 евромен білесіз бе не істеуге болатынын? Болады. Болады былай, иә? Үш рет дәл табатын болсаңыз, 500 евроны сіздің қалтаңызға, қанжығаңызға байлайтын боламыз. Дайынсыз ба? Шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. 500 евро дегеніңіз ол бізше 200 мың теңге. Кеттік ал. Қайсында деп ойлайсыз? А неге бірден осын таңдадыңыз? Сол қолда. Нақсы шынымен де... Шынымен де бақсы емес пе? Тіпті ойланғанда жоқсыз, бірден таптыңыз, иә? Бәрекелді, ашып көрейік, Еділ Құсайынов мырзаның таңдаған сол жақ қорапша, сандықша. Тамаша! 500 евро Еділ ағамыз тапты. Бірінші мүмкіндікті әдемі таптыңыз, мен енді тағы да араластырайын.
екінші мүмкіндікті көрейік. Еділ аға, сіз шынымен де бақсы сияқтысыз. Мені кәдімгідей баурап алдыңыз, мені басымды айналдырып алдыңыз. Мен өзім айтып қойғым келіп отыр сізге. Аға десе. Енді қайсысында деп ойлайсыз? Екінші. Тағы да сол қолда. Бәлкім ойланып көрерсіз. Да. Мен бұл қорапшаны ашпаймын. Ашайын ба? Аш. Оң ба, сол ма? Мынау ғой. Сол жақ қорапша, иә. Мен күмәнім сейіліп баратыр, бұл кісі шынымен де бақсы сияқты. Міне 500 евро тағы да тапты. Көріп келдіңіз, шынымен де бар екен. Тағы да ең соңғы мүмкіндік. Мен араластырайын. Сен қиын екенсің, қайрат. Негізі сізде не ақша жоқ па? Қайта айта тауып отырсыз. Үшінші мүмкіндік. Қайсысы деп ойлайсыз? Неғып сол жаққа жабысып қалдыңыз? Білмеймін. Эльвира, мына кісіге қаралу керек. Міндетті түрде сеансына қабылдауға барамыз сізге. Міне, тамаша құрмет қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Үш рет бірдей 500 евроны тапқан болатынсыз. Мынау сізге, Еділ аға, 500 евро маңдай теріңізбенен тапқан ақшаңыз. Рас па? Мынау сізге. Тамаша, Еділ Құсайын сағамыз. 500 евро қанжығасына байлады. Ал мынау өзіме салып алайын. Маған да ақша керек. Сізге естелік біздің артымыздан Францияға барып алып, өтірік 500 евроны айналымға өткіземін деп қамалып қалып жүрмеңіз. Бұл ойыншық ақша. Сіз әрқашанда ізденісте жүресіз, Еділ аға. Жалпы енді қайда демаласыз деп сұрақ қояйын десем, сіз тек қана шетелдерді аралайсыз. Нью-Йорк деп жатырсыз, Париж деп жатырсыз, Европа деп жатырсыз. Жалпы қай жерде? Ол мысалы шетел ол тек жұмыспен. Жұмыс бабымен, жұмыс барысында. Иә, концерт бабымен. А қай жерде демаласыз? Мен негізі айттым ғой, мысалы табиғатта. Табиғатта, тауда. Мен көбінесе мынау Қазақтың мынау тау жерлері, Қырғызстанның Ыстықкөлдің ар жағы дегендей. Вот сонда көбінесе сонда. Анда-санда Ақтауға барам. Яғни шуршуват шуға. Тауда, далада жүресіз, иә? Үйіңіз бармаға өзі. Осы орайда тағы бір ойын ойнасақ, ойының аты «Не жетіспейді» деп аталады. Қазір экранда түрлі қалалардың суретін көрсетеміз. Сол суретте сіз не жетіспейтінін айтасыз. Кеттік. Әлемге әйгілі қалалар. Бұл қай қала деп ойлайсыз? Әлемге әйгілі қала. Элемент жетіспейді. Білмеймін, неге Тадж Махал. Яғни қай мемлекетте орналасқан? Индияда. Үндістан. Үндістанда. Мен солай ойлаймын. Дели қаласындағы Тадж Махал сарайы. Шапалақ құрмет қошемет. Өте дұрыс жауап. Келесі. Дели емес, Агра. А, жоқ, Делидің қасында ғой, Талғар сияқты. Иә. Лондон. Не жоқ қой. Анау Биг Бен. Биг Бен сағаты, алып сағат дейді, иә? Дұрыс, тамаша. Талай рет осында болдыңыз ба? Иә, талай рет осында. Мынау парламент. Замық дейді ғой, дом парламент. Вестминстер деген. А, Трафалгар Сквер емес, иә? Трафалгар Сквер оң жағында. А, оң жағында, иә? Соның артында тұрған ба? Келесі рет. Келесі. Мынау көрінбейді ғой, іштеңе көрінбейді. Күн батып бара жатқан. Апақ-сапақ сәт. Ортасында не бар? Су бұрқақ бар. А, сізге бір... Онда мынау Париж. Париж. Бәрекелді. Эйфелі мұнарасының алаңы. Эйфелі мұнарасының алаңы. Мынау фонтанды жақсы білем. Иә, су бұрқақ. Иә, фонтанды білем, иә. Осында су ішіп көрдіңіз ба? Бәрекелді. Мынаны мен білем. Мынау не ғой? Болған не болды? Италия. Италия? Италия, бірақ қай қала... Сізге көмектесіп жіберейін? Мынау, это Пиза, наверное. Пиза. Пизанская башня жоқ мында. Пиза мұнарасы. Иә. Шапалақ құрмет қошеметтеріңіз. Келесі? Астана. Ой, не жетіспейді? Батерек қайда? Батерек қайда дейсіз? Иә, қайда? Батерек қайда?
Байтерек қайда? Бәрекелді. Еліміздің жүрегі. Осымен ойынымыз аяқталды, Еділ аға. Осындай әдемі сұхбатыңыз үшін, біздің студиямызға уақыт бөліп келгеніңіз үшін көп-көп рахметімізді айтамыз. Сізге тек қана творчестволық табыс тілейміз. Рахмет. Осылай қазағымыздың төл өнерін, ұлттық аспабын, музыкасын шетелде дәріптеп жүре беріңіз. Шетелде әлемге танытуға бірден бір үлескер ат салысып жатқан нағыз өнер азаматы біз үшін сізсіз, Еділ аға. Сондықтан да құрмет, қошеметтеріңіз. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Құрметті көрермендер, бізді қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, күн жақсы.